Армысыз қадірлі көрермен, Жетісу арнасының тікелей эфирінде бүгін хабары. Эфир тізгінде Нұржан Қасаболатов. Екі аптадан кейін жаңа оқу жылы басталады. Білім ұйымдарында дайындық жұмыстары қалай жүріп жатыр? Қандай мәселелер бар? Және қандай өзгерістер енгізілді? Осы және өзге де сауалымызға жауап алмаққа студиямызға арнайы Жетісу облысы білім басқармасының басшысы студиямызға қонаққа келіп отыр. Марат Бекбосынұлы, қош келдіңіз. Қош келдік. Сондай құрметті көрермен, тікелей эфир болғандықтан студиямызға байланыс хабарласуларыңызға болады. Байланыс нөміріміз 40-17-57. Сала басшысына қандай да бір көкейде жүрген сауалдарыңыз болса, хабарлассаңыздар болады. Марат мырза, бүгін дәстүрлі тамыз кеңесі өтті. Қандай келелі мәселе көтерілді? Жаңа оқу жылына қатысты қандай өзгерістер енгізілді? Енді қайырлы күн, құрметті жерлестер. Бірінші, жаңа оқу жылына бір екі аптада уақыт қалды. Жаңа оқу жылын осы Жетісу облысының білім басқармасы біршама жаңалықтармен бастағысы келіп отыр. Ең бірінші айтайын деген бұл цифрлық педагогке, цифрлық ұстаз жобасы енгеді республика көлемінде. Сол бойынша да біз 137 мектепте осы жобаны іске асыруға жоспарлап отырмыз. Бұл әлеуметтік осал топтағы балаларға көмек көрсету, өзінің мұғалімдерінен бөлек қосымша жаңағы репетитор сияқты дайындық жұмыстары жүреді онлайн форматта. Қосымша жаңағы түсінбеген материалдар болып жатса, соған көмектесіп жұмыс жасайды. Өте көп пайдалы контенттер болады. Оны ұстаздар сақтап қойып, келесі балаларға да қолдануға мүмкіндіктері болады. Бұл цифрлық ұстаз деген осыны жаңадан іске, биыл оқу жылына іске енгізілетін жаңағы жоба. Бұл жерде мына әлеуметтік осал топтағы балаларға олардың білімдегі олқылықтарын толықтыру үшін арнайы қабылданып отырған жоба енді сәтті басталады деген ойдамыз. Бұл ең біріншісі. Екіншісі, биылғы тамыз кеңесі бұл цифрландыру тақырыбында болды. Цифрландыру, цифрлизация және технологияны енгізу біздің оқу процестерге. Бұл жерде көптеген тест КЗ бар, Білімленд онлайн, Дарын онлайн деп көптеген платформалардың кеңістігін кеңейту. Жалпы осы білім саласына еңбегі, өйткені ол компаниялардың бәрі бүгінгі тамыз кеңесінде арнайы көрмеге өзінің ұсыныстарын жасап көрсетті. Оған 300-ден астам мектеп басшылары, Жетісу өңіріндегі мектептің директорлары, аудандық қалалық білім бөлімі басшылары сол көрмеде тамашалап, презентация дейміз ғой, соған қатысып, өздері көріп, қалай іске асыруға болады туралы бір тәжірибе алаңы болды деп айтуға болады. Яғни бұл қағазбастылықтан да арылуға мүмкіндік береді. Әрине, қағазбастылыққа да арылуға мүмкіндік береді. Және білім сапасын көтеруге өзінің үлесін қосады деп есептейміз. Жақсы, мына өзгерістерге тағы да тоқталып өтейікші. Күнделік нүкте кезет жүйесінен отандық білім класс жүйесіне көшірілді. Яғни бұл жүйенің ерекшелігі неде? Енді бұл көшірілгенде бірінші қыркүйектен бастап көшеміз. Қазір дайындық жұмыстары жүріп жатыр. Ең бірінші, өзіңіз айтып кеткендей, білім класс бұл отандық жүйе. Күнделік кезет ол ресейлік продукт айтқанда. Екіншіден, бұл жерде көптеген жеңілдіктер бар. Біз жаңа айтқан көптеген мектептер осы күнге дейін келісім шарт негізінде ақыл алып отырған жаңа платформалар бар. Цифрлық платформалар, солардың бәрін осы білім класс жаңағы компаниясы бізге білімлерін тегін ұсынып отыр. Жаңа оқушылардың ұлттық бірыңғай тестілеуге дайындалуға, педагог өз арнайы тестіне дайындалуға, соның жалпы тренажер дейміз, балалардың жалпы өзінің нелерімен бойынша дайындалуға тест жаңа платформаласы бар. Солардың бәрін тегін ұсынып отыр біріншіден. Екіншіден, онлайн сабақтар бар. Ішінен жүйелі түрде жаңа білім саласына қатысты өзінің арнайы бағдарламалары бар. Сол жағынан бізге тиімді болып отыр. Бүгінгі күнге бірнеше өңір, осы 3-4 өңір қабылдаған жаңағы осы білім класс платформасын. Бізде сарапшылармен ақылдаса отырып осы жүйеге көшуді жөн көрдік. Енді осы жаңа жүйеге қатысты жаңа мұғалімдер мен ата-аналар тарапынан да пікір білдіріп жатыр. Яғни бұл қайтадан үйрету керек ата-аналарды да, мұғалімдерді де. Бұл бір жағынан артық уақыт, бос әурешілік деген сияқты айтып жатыр енді. Енді қандай да бір реформа, ол жаңашылдық оңай жолмен келмейді. Оны білесіздер. Өйткені біз отандық фаворит жүйесін енгізген кезде, осы қаңтар айында жыл басында қаржылық жемқорлықтың тосқауыл қою үшін, сол кезде мына есепшілер тарапынан, мектеп басшыларынан үлкен наразылық болған. Бірақ бүгінгі күні ол жүйе іске қосылып, өзінің жақсы сапалы көрсеткіштерін беріп жатыр. Сондықтан үйрету, жаңағы семинарларын өткізу,
ешқандай бірағы жағдай жасалынады. Сондықтан ата-аналарды түсінушпен түсінеді. Одан кейін баласының неғұрлым мына ақпараттық мына білім жүйесіндегі арнасының кеңейгені, кеңістіктің кеңейіп білім алуына жағдай жасаған қалайды деп ойлаймын әр ата да, ата-ана да, педагог те. Түсінікті, рахмет. Енді мына жыл соңына дейін облыста 4 мектептің құрылысы аяқталады. Жаңа мектеп салу жоспарда бар ма тағы да? Иә, енді 4 жалпы 5 мектеп салынып жатыр. 4 үйін сол жыл аяғына дейін аяқтауға жоспарлап отырмыз. Ол Ақсу ауданында Көшкентал, мына Көксу ауданында Қаратал ауылындағы мектеп. Ол жерде 20 жылдан астам мектеп болған екен, бастауыш қана мектеп, қалған балалардың бәрі тасымалдау арқылы шешілген екен. Ол жерде жаңағы мектепіне салынып, қыркүйек айында ашылады. Бұл жерде біріншіден балалар басқа көрші ауылға тасымалданбайды. Екіншіден асханасы бар, спорт залы бар, актовый зал бар, балаларға үлкен доступный жаңағы кітапханасы бар дегендей барлық жағдай жасалынады. Сол үшін осындай мектептер бұл инфрақұрылымды даму қоры арқылы салынып жатқан мектептер. Сол сияқты жайлы мектеп ұлттық жобасы бар ғой. Сол жоба аясында да 2 мектеп салынып жатыр. Бұл Панфилов ауданының Жаркент қаласында және Алакөл ауданының Достық кентінде. Енді келесі жылы жайлы мектеп жобасы бойынша тағы да 5 мектептің құрылысы жоспарланып отыр. Үшеуі Талдықорған қаласында, біреуі Үштөбе қаласы, мына Қаратал ауданында, Морозов орта мектебінің орнында, және біреуі Алакөл ауданында, Шарал қаласында. Жақсы, Марат мырза, қазір ары қарай жалғастырамыз. Хабарласқан көрерменіміз бар екен, таңдап алсақ. Қымбатты көрермен, сіз байланыстасыз. Көрермен байланыстасыз. Үзіліп кетті ғой. Жақсы. Осы жаңа ұлттық жоба, жайлы мектебінің ұлттық жобасы бойынша тоқталып өтейікші. Нақты бұл мектептердің енді ерекшелігі неде? Енді жайлы мектепте ұлттық жоба деген ең бірінші ол жақсы мына инфрақұрылымды дамыту есептеледі ғой білім саласында. Өз атында айтып тұр ғой жайлы мектеп деп. Бір емес бірнеше спорт зал болады ішінде. Бастауыш мектептің спорт залы бөлек, үлкен жоғарғы сыныптардың дене шынықтыру залы бөлек, сыныптан тыс мектептен тыс шаралар өткізетін жаңа акт залы үлкен. Одан кейін жайлы асхана жаңағы барлық нелермен соның бәрі мысалы бассейн деген сондай өзінің жобадағы проект дейміз ғой. Соны сәйкес одан кейін балаларға мына жаңа кабинеттері, жаңа модификация кабинеттер болады. Өзінің зертханасымен арнайы заман талабына сай. Заман талабына сай. Жақсы, байланысқан көрерміз бар екен, тыңдап алайық. Көрермен, сіз байланыстасыз. Аха, сәлеметсіз бе? Амансыз ба? Мен қоятын сұрағым бар еді. Қай өңірден хабарласып тұрсыз? Аха, Панфилов ауданы, Тұран ауылынан хабарласып тұрмын. Жақсы. Осы бөлім басқармасының басшысына тікелей сұрағым. Біздің мектепте интернет өте жай істейді, жай қосылады. Осы жөнінде білгім келеді ата-ана ретінде. Тұран ауылы дедіңіз бе? Аха, Тұран ауылы. Жақсы, рахмет. Сұрағыңыз өте орынды, рахмет сізге. Біріншіден жалпы біз мына интернетке келсек, интернет мына жылдамдығы өте төмен мектептер өте көп болған бізде. Биыл жылғы мына Starlink компаниясы арқылы, жүйесі арқылы Шалғайдағы 55 мектепке тартылды. Бұл жаңағы вышкалар орнатылды. Қазір мектептің ішкі жаңағы интернет тарайтын жүйелері іске қосылып жатыр. Көрерменіміз хабарласқан ауылда осы интернет жүйесі бар ма? Осы енді мен бұны анықтап білейін. Негізі сол мектептер 55 мектептің тізімінде бар ма жоқ па қазір анық нақты жауап бере алмаймын. Бірақ бұл мәселе өз біртіндеп шешімін тауып жатыр. Шалғайдағы ауылдардың бәріне жылда жылда солай жаңа арнайы Starlink жүйесі арқылы интернетке қосылып жатыр. Енді расында да кейбір өңірімізде кейбір елді мекендерде шынымен де интернет жүйесі өте нашар. Тіпті кейбір балалар әлі де компьютерін алып отырмаған балдар бар, интернеттің не екенін де жұмыс жасауды білмейді. Шынымен де бұл өзекті мәселе болып тұр осы күннің енді. Әрине мына цифрландыру заманында бізге интернет ауадай қажет. Бұны біз толық қабылдаймыз, түсінеміз. Бұл бағытта басқарма өзінің арнайы жұмыс жоспарын бекіткен бағдарламамыз бар. Жұмысына әкімдіктің цифрландыру дамыту басқармасы бар, управление цифровизация дейміз. Айдын мырза, сол кісілермен де арнайы бекіткен өзіміздің жол картамыз бар. Осы бұл сұрақтар бақылауда негізі. Жақсы. Мен ауылдың атын жазып алдым. Жақсы. Әдеп және құқық жұмыс жөніндегі ментор барлық мектепте болады делінді. Бұл бізге не береді?
Жалпы енді өзіңіз білесіз, облыс әкімі Бейбіт Өксікбайұлының тікелей қолдауымен былтырғы жылы бұл проект өзінің жобасы іске асылған болатын. Марат мырза, қазір жауап берместен бұрын тағы да байланысқан көрерміз бар екен, тыңдап алсақ. Сәлеметсіздер ма? Амансыздар ма? Ақсу ауданы Тараз ауылынан хабарласып тұрмын. Менің білгім келгені, ауылға маман тарту мәселесі сіздерде қалай шешіледі? Өйткені біздің ауылда ағылшын тілі пәнінің мұғалімі жоқ, химия физика пәнінің мұғалімі жоқ. Мұғалім жоқ болғандықтан, маман жоқ болғандықтан білім сапасы өте төмен, сондықтан бәріміз қалаға туған туыстың үйіне апаруға мәжбүрміз. Осы мәселе жөнінде жауап берсеңіз, жалпы ауылдың білімі білім басқармасымен қаншалықты қадағаланады, тексеріледі, сол жөнінде білгім келеді. Жақсы, көрермен, сауалыңызға рахмет. Ауылдың атын сұрасақ бола ма? Кешірім өтінемін. Тараз ауылы. Ақсу ауданы Тараз ауылы деді ғой. Тараз ауылы. Мектеп қандай? Негізгі мектеп па, бастауыш мектеп па, жоқ орта мектеп па? Жалпы орта мектебі ғой, мен ағылшын тілі, химия пәнінің жоқ. Жоқ, негізгі мектепте де болады. Жетіспейді деп жатыр. Иә, түсіндім мен. Негізгі мектепте де болуы мүмкін. Енді негізі мен түсінгенім, бұл шағын жинақталған мектеп болуы мүмкін, МКШ дейміз. Шағын жинақталған мектепте кішкене бағдарламасы аясы өзінің сағаттарына балансы болғанның сағат жиынтығы кем болуы мүмкін. Дегенмен де біз қазір біріншіден Абай атындағы Қазақ ұлттық педагогика университетінің ректорымен, Жетісу университетінің ректорымен арнайы меморандумға қол қойғанбыз. Қазір қос мамандық дайындау жүйесі, мысалы тарих, география пәнінің мұғалімі, химик, биолог, физик, математик, информатик деген сияқты. Сонда қос мамандық дайындауды қайта ұсынып жатырмыз. Не себепті? Ауылдағы Шалғайдағы жаңағы шағын жинақталған мектепке барған кезде тарихшының жаңағы ставка дейміз ғой бізше, нагрузкасы толмайды. Апталық жүктемесі. Сондықтан келесі екінші пәнді қоса берсе, екі қос мамандық болса, сол кезде әрине ол апталық жүктеме сағат толмағаннан кейін өзіге мамандар бармайды. Бір айлық алған қалай толық, жарты айлық барғаны. Ол бір, екіншіден әрине біз шағын жинақталған мектептерге мамандар жүру үшін қазір конкурс жоқ. Ол жерге бұрынғыдай өтініш негізінде қабылдай береді. Дипломмен ауылға бағдарламасы бар, басқа да мемлекеттен қолдау беретін бағдарламаға біз барынша түсіндіру, насихат жұмысын жүргізіп жатырмыз. Енді мен қазіргі кезде жаңағы мектептің аты жөнін жазып алдым. Ақсу ауданының, осыдан кейін қазір Ақсу ауданының білім бөлімінің басшысын шақыртып, бұл мәселені толық тексертейін. Нақты қай пәннен қанша маман жетіспейді? Осы күнге дейін білім басқармасына сұраныс түсті ма? Бұл мамандармен қамтамасыз ету жөнінде және біздің бүгінгі мүмкіндіктеріміз бар. Сол сияқты айтайын дегенім, жыл сайын бізде облыс әкімінің гранты бойынша 100 маманды біз оқытамыз. Ол жерде бізде келісім шарт бар. Университет, мысалы, Жетісу мемлекет университеті оқытады, Ильяс Жансүгіров. Біз ол жерде шәкіртақы мен оқудың ақысын білім басқармасы төлейді. Маман бітіріп келгеннен кейін жолдамамен біз жіберген мектепке жаңағы маман болып орналасады, мұғалім болып. Сол негізде биылдың өзінде бізде бірнеше түлек, 100-ден астам жаңағы университет түлегі бар, бітіріп келген. Біз солармен арнайы келісім жүргізіп, жолдамамен жолдауға мүмкіндігіміз бар. Жақсы, тағы да байланысқан көрерміз бар екен, тыңдап алсақ. Ассалаумағалейкум. Біз қандас едік Өзбекстаннан көшіп келген. Қай өңірден хабарласып тұрсыз? Біздің балдарды мектепке алатын болса, бір класс неге төмен түсіріп алады? 11-ші класс болса, онға аламыз оларды. Қай өңірден хабарласып тұрсыз? Көрермен, қай өңірден хабарласып тұрсыз? Мен Алматы облысы, Талғар. Алматы облысы, Талғар қаласынан. Жақсы, рахмет. Алматы облысының тұрғыны екен енді. Жалпы енді біздің аймаққа жатпайтын болғаны, бірақ енді жауап беріп кетуге болады. Бізде мемлекеттік стандарт бар. Әр сыныпты өзінің стандартты бала меңгереді. 5-ші сыныпты бітірсе 6-шы сыныпқа көшіріледі дегеннен кейін. Ең жерде бұл тілдік ахуалды меңгермеуі, басқа да бір себептер бар шығар, оны анықтау керек. Жеке қарау керек, негізінен сыныптан сыныпқа балалар көшіріле береді. Жақсы, жаңағы ауылды елді мекендердегі жаңағы білімге қатысты айтып жатты ғой, мамандар жетіспейді деп жаттық. Мына ауылға дипломмен ауылға деген бағдарлама о баста сондай бір жақсы қарқын алған еді. Қазір енді оған жастар тарапынан қызығушылық азайған сияқты. Бұл жағынан қазір қалай болып жатыр, қандай көрсетіш, қандай қазір облыс? Енді кейінгі жылдасақ 300-ден артық маман осы дипломмен ауылға бағдарламасымен қолданған. Оның ішінде тек қана педагогикалық мамандықтар ғана емес, дәрігерлер бар, ветеринарлық врач дәрігерлер бар, ауыл шаруашылық мамандар бар. Осы дипломмен ауылға бағдарламасы бойынша бөлінген жаңағы қаражат негізінде жолдама алып аудан ауылға барып жатыр.
біздің өзімізде осы былтырғы жыл 90-ға жуық маман осы бағдарламамен жаңағы өңірлерге, аудандарға қабылданады, қабылданып орналасқан. Иә. Оларға жаңа көрсетілген әлеуметтік көмек те бәрі қарастырылған ғой? Қарастырылған, иә, бір жолғы жаңағы көтерме ақысы бар. Тұрғын үй алу үшін пайызсыз жаңағы кішкентай пайыз, төмен пайызбен жаңағы несиесі бар деген сияқты қарастырылған, иә. Жақсы, енді ауыл мектептерін жаңа ОБТ-да көрсеткіштері қандай қазір бізде? Жалпы біз енді әрине қала және ауыл мектептерінің арасында білім алшақтығы бар, біз айтамыз, иә. Дегенмен де біздің мықты ауыл мектептері де бар. Бүгін мысалы мына дәстүрлі тамыз кеңесінің көрмесінде Ақсу ауданының Қаныш Сатпаев атындағы мектебі өзінің үздік ауыл мектебі ретінде өзінің жұмысын, жобасын қорғап барлық ауыл мектептердегі келген ұстаздар мен басшыларға тамашалауға мүмкіндік болды. Сондықтан біз ауыл мектептерінде сапа жоқ, білім төмен дегенге мен онымен келіспеймін. Бұл жерде мен былай деп айтар едім, әр мектептің басшысы болады, әр мектептің директоры, директордың орынбасарлары болады. Сапалы менеджмент болу керек. Жанымен, тәнімен сол мектепке жанын ашып, сол балалардың сапалы білім, саналы тәрбие алуына жаңағы басшы жауаптанса, жұмыс дұрыс жүреді деп айта аламын. Ұлттық бірыңғай тестілеу бойынша 84.4 ұпай, орташа ұпайымыз. Былтыр жылға бағана облыс әкімінің баяндамасында болды ғой, 2 ұпайға былтырғы жылын артып отырмыз. Ұлттық бірыңғай тестілеудің қорытынды бойынша былтырғы жылы 12-ші орында болсақ, биыл 6-ші орынға көтерілдік. Жалпы сапа біртіндеп көтеріліп келеді. Жақсы. Білім сапасы. Енді бағанағы сұрағымызға оралайықшы, ментор жүйесі бойынша барлық мектептерде биыл. Иә, ол Талдықорған қаласында, бүкіл қаланың мектептерінде болды және Панфилов ауданында 37 ментор жұмыс жасады. Жалпы Жетісу облыстық полиция департаментінің мәліметіне сәйкес қылмыс 2 есе, 3 есе, 4 есеге дейін азайған. Мына балалар арасындағы, жасөспірімдер арасындағы қылмыс. Сондықтан жоба өз нәтижесін бергеннен кейін биылғы жылы 1 қыркүйектен бастап мына қоғамдық даму басқармасына облыс басшысы тапсырма берді. Әр аудандағы, аудан орталықтарындағы үлкен-үлкен бала көп шоғырлаған жерлерде осы менторлық штаттар беріледі де және жұмыс жасайды. Жақсы. Бүгін таңда енді білім саласында жемқорлықпен күресу бойынша нақты қандай шаралар атқарылып жатыр? Қандай жұмыстар жасалды? Бәріне мәлім, былтырғы жағдай өңіріміздің абыройына нұқсан келтірген болатын. Осы бойынша пікіріңізді айта кетсеңіз. Енді жаңағы басында айтып кеттім ғой, сыбайлас жемқорлықтың алдын алу мақсатында осы фаворит платформасы енгізілген болатын. Барлық қазір өңірдегі 316 мектеп, балабақшалар, мемлекеттік 91 балабақшамыз бар, 20 колледж, осы білім басқармасына қарасты мемлекеттің бәрі сол бұлттық бухгалтерияға көшті. Фаворит, ол не деген сөз? Барлық мұғалімнің аты жөні ЖСН мен тізімінен анау күзетшіден бастап мектептің басшысына сен енгізілген. Ол бірінші нені айтады? Өлі жандар болмайды. Екіншіден әркім тағайындалған бұйрық, қай күннен сол мектепке тағайындалды, соның бәрі бұйрықтар іс жүргізуші енгізіп отырады. Әрқайсысының өзінің жеке паролі бар және оқушы жөніндегі орынбасары жаңағы табельді толтырып отырады. Иә, ешқандай артық үстемақы, сырттай қаражат ешкімге аударылмайды. Сол программаның ішіне енгізілген адамдарға ғана жалақы жүреді. Иә, ешқандай артық аударымдарға жол берілмейді. Бұл бағдарлама әрине өте сондай ауыр жүрді, қиын жол жүрді. Уақыт керек болды, 2-3 ай қиналдық. Дегенмен де мамандарды оқыттық, арнайы курстарын өткіздік, есепшілерді дайындадық. Келіспеушілік болды, болмаған емес. Бірақ қазіргі кезде міне 8-ші айға аяқ бастық, бағдарлама іске асып жұмыс жасады. Бірте-бірте қалыптасып келеді, иә? Қалыптасып жұмыс жасады. Жақсы, осы орайда хабарласқан көрерменіміз бар екен, тыңдап алсақ. Сәлеметсіздер ме, мен білім басқармасына келіп отырған маманға сұрақ қойғым келіп отыр. Менің 2 балам да 28-ші мектепте оқиды қаламыздағы. Барлығы қосымшаға барады. Бір сыныпта 28 бала болса, соның 25-і қосымшаға барады. Ағылшын тілінен мұғалімнің өздері айтады, балалар 45 минутта үлгермейді, бір сабақта қосымшаға беріңіздер, сол жерден үйренеді деп айтады. Онда біз мектепке не үшін береміз? Бұрындары біз түсінбеген кезде мұғалімдер алып қалатын сабақтан кейін. Қазір мүлдем олай жоқ. Барлық бала қосымшаға, менің кіші қызым да қосымшаға барады, үлкен қызым да қосымшаға барады. Сол қосымшаның арқасында біз бағамыз 4-5 болып отыр. Егер де біз таза мектептің білімімен қалдыратын болсақ, менің қызым, 2 қызым да кәдімгі 3-пен оқитын оқушы болып шығатын еді. Рахмет сауалыңызға, көрермен. Аты жөнін жазсақ бола ма? Сұрасақ.
Әлі құпия қалдыра ма? Жалпы енді 28-ші IT мектеп лицейі Талдықорған қаласындағы ең бала саны көп. Бүгінгі күнге 2518 бала оқиды екі ауысымда. Мектеп өзі 1200 орынға проектісі жоспары қабылдайтын, бала қабылдайтын мүмкіндігі 1200 орын болса, қазір 2500-ден астам бала оқып отыр. Таңертеңгіні тамыз кеңесінде сол мектептің басшысымен мен өзім сұхбаттастым, ол кісімен сөйлестім. Ол мектепте білім сапасы өте жоғары, сондықтан барлық ата-аналар қызығушылықты артып, сол бір мектепке балаларын беріп шоғырландыруға тырысады. Енді бала өте көп тығыз болғандықтан әрине қосымша үйірмелер факультетте жүргізуге мүмкіндік аздау шығар. Дегенмен де бізде қосымша білім беру орталықтар мен мектептер бар. Олар оқушылар сарайы бар, жаңағы өнер мектебі бар, спорт мектебі бар, жаңағы әртүрлі шығармашылықпен шұғылдануға мүмкіндік қосымша білім беру орталықтар бар. Әрине мен үнемі өз сөзімді айтып келемін осы жетісу өңірінің бас ұстазы ретінде. Ата-ананы репетиторға жаңағы қосымша сабақ алуға мәжбүрлеуге біздің ұстаздардың құқығы жоқ. Мемлекеттік стандартқа сәйкес тиісті білімін алу керек. Ата-ана беруге мәжбүр ғой, білімнің сапасы төмен болғандықтан. Енді ол мәселе жалпы 28 мектепте ғана емес, барлық мектептерде осындай мәселе бар. Да, бұл мәселе бар. Бұл тек қана жетісу өңірінде емес, жалпы Қазақстан Республикасында алған тенденция. Біз онысымен қазір күресіп жұмыс жасап жатырмыз. Ең бірінші ол үшін жаңағы дефицит ученических мест деп айтамыз, оқушылардың оқу орнының тапшылығы. Иә, мына мектептерді не үшін салып жатырмыз? Біз келесі жылы Талдықорған қаласы 3 мектеп салғымыз келеді. Не үшін? Сол бала саны жаңадан ашылған мектепке де барса, қосымша мұғалімнің дайындауға мүмкіндігі болады. Ол бір мәселе. Екінші мәселе, жаңа цифрлық ұстаз жобасын айтып кеттім ғой. Әлеуметтік осал топтағы балаларды қосымша жаңа цифрлық ұстаз жобасы аясында дайындаймыз деп. Бұған 137 мектеп осы жобаға ілініп отыр. Жақсы, бұл мәселені ары қарай да қарап біз зерттеп көрейік. Қазір де біршама өзінің шешу жолдарын қарастырып жатырмыз. Жақсы, Марат мырза, бізге берілген уақытта өз мәресіне жетіп қалды. Арнайы студиямызға келіп, біраз ақпаратпен бөліскеніңізге алғысымызды білдіреміз. Олай болса, қымбатты көрермен, келесі кездескенше сау саламатта болыңыздар.